Иіс сезу нерві нервус альфакториус арнайы сезімтал нерв түрінде иіс сезуге жауапты басми нерві. Оның басталуы мұрын қуысының иіс сезу аймағының реги альфактория шышты қабатынан 12-20 жіңішке жіпшелер түрінде иіс сезу рецепторларынан басталады. Жіңішкелері одан әрі қарай жіңішке сабау түзбей, торлы сүйектің, яғни бас сүйек қуысына кіруі, торлы сүйектің торлы табақшасы ламина криброза озис этмоидалис арқылы бас сүйектің қуысына кіреді де, одан әрі қарай мұнда орналасқан бульбус, яғни буылтық. Бульбус альфакториус иіс сезу буылтығына жалғасады. Иіс сезу буылтығы жалпы нерв жасушаларының жиынтығы ретінде қарастырылады. Осы жасушалардың дендриттері немесе жіпшелері филия ольфактория талшықтарымен байланысқан. Аксондары орталыққа бағытталып, бульбус альфакториустен кейін әрі қарай иіс сезу жолы трактус альфакториусты мұнда орналасқан түзетін болып табылады. Яғни трактус альфакториусты түзеді. Мына суретте де осы түсіндірме сурет, яғни мұрын қуысы, одан әрі қарай жіпшелер түрінде буылтық, буылтықтан әрі трактус, яғни жолдан әрі қарай бізде тригонум альфакториумда түзетін болып табылады. Яғни иіс сезу жолы трактус альфакториус, мидың маңдайлық үлесі. Мына суретте миды астынан қарайтын болсақ, мына бөлігі маңдайлық бөлік болып табылады. Осы маңдайлық бөліктің маңдайлық үлестің төменгі бетіндегі аттас жүлгеде, яғни сулькус альфакториусте өтеді. Мынау, яғни бульбус альфакториус өтетін, бұл сулькус альфакториус болып табылады. Иіс сезу жолы өзінің бастапқы бөлімінде жаңа айтып өткен тригонум альфакториум, яғни иіс сезу үшбұрышын түзеді. Иіс сезу үшбұрышына жеткеннен кейін бұл иіс сезу талшықтары одан әрі будаларға бөлінеді, яғни стрия альфактория. Будалардың бізде үш түрі қамтылады: медиалды, латеральды және аралық. Мына суретте міне стрия альфактория медиалис, интермедия және латералис орналасқан. Жалпы алдағы уақытта 12 жұп басми нервінің әрқайсысына осындай түсіндірме видеолар шығатын болады. Сондықтан каналға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.